Қайырлы кеш, құрметті көрермендер, эфирде елге қызмет хабары. Біз бүгінгі хабарымызда әділет департаментінің жұмысы туралы айтатын боламыз. Студиямыздың бүгінгі қонағымен таныс болыңыздар. Ақтөбе облысы әділет департаменті басшысының орынбасары Раскалиев Болат Жарасұлы. Болат Жарасұлы, студияға қош келдіңіз. Алдымен әділет департаментінің қанды мемлекеттік қызметтерді жүзеге асыратындығына тоқталасақ. Көп рахмет сұрақтарыңызға. Саламатсыз ба, құрметті көрермендер, әділет департаментімен көрсетілетін мемлекеттік қызметтерге тоқталатын болсақ, ол біріншіден әділет органдарынан, мемлекеттік органдардан және нотариустардан шығатын ресми құжаттарға апостиль қоюды тіркеу, одан кейін коммерциялық емес заңды тұлғаларды тіркеу, оларды қайта тіркеу, құрылтай құжаттарына енгізілген өзгерістер мен толықтыруларды тіркеу, олардың қызметін тоқтату, құрылтай құжаттардың телінұсқасын беру және заңды тұлғаны тіркеу бойынша анықтаманы беру. Сонымен қатар өндіріп алушының өтініші бойынша атқарушылық құжаттың негізінде атқарушылық іс жүргізуді қозғау және адвокаттық, нотариаттық және жеке сот орындаушылар қызметіне үміткер тұлғаларды аттестациялау. Осы негізгі мемлекеттік қызметтер. Сіз жаңа апостиль туралы айтып қалдыңыз. Бұл сырттан кірген термин, иә? Түсіндіріп өтіңізші, апостиль деген нені білдіреді? Апостиль дегеніміз ол құжаттамаға қол қойған адамның қолын, оның өкілеттігін және сол құжатты бекітілген мөрдің немесе мөртамбаның түпнұсқалығын растайтын арнайы мөртамба. Бұл мемлекеттік қызметтер халыққа қызмет орталығы арқылы жүзеге асырылады және электрондық портал арқылы e-апостиль ақпараттық жүйесі арқылы жүргізіледі. E-апостиль ақпараттық жүйесі ол құжатты тіркеуге және апостилленетін құжатты электронды түрде алуға арналған ақпараттық жүйе. Бұл ақпараттық жүйе 2021 жылдың ақпан айынан бастап енгізілген және қазіргі уақытта қызмет алушылар арасында үлкен сұранысқа ие. 2021 жылда алатын болсақ, апостиль мөрін қою үшін барлығы 2484 мемлекеттік қызмет көрсетілген болса, оның 159-ы e-апостиль ақпараттық жүйесі арқылы, ал ағымдағы жылдың 5 айы бойынша 730 мемлекеттік қызмет көрсетіліп, оның 80-і e-апостиль ақпараттық жүйесі арқылы көрсетілген. Апостильдің мақсаты ол ГАГА конвенциясына мүше елдердің аумағында қолдануға арналған апостильденетін құжаттардың түпнұсқалығымен дұрыс рәсімделуіне кепілдікті қамтамасыз ету. Апостиль қоюшы адамдар қол қойған адамның қолының түпнұсқалығын және оның сапасына және оны бекіткен мөр мен мөртамбасын түпнұсқалығына жауапкершілікті көтереді. Мысалға алатын болсақ, туу туралы куәлікті алатын болсақ, ол азаматтық хал актілерін тіркеу органдарының басшыларымен қол қойылады және тиісті мөрмен басады. Егер азамат сол құжатты жаңағы ГАГА конвенциясына мүше елдердің, мысалы Германия болсын, Түркия болсын, елдердің құзырлы органдарына тапсыратын болса, ол жағдайда сол елдердің осы туу туралы куәлікке қойған адамның қолын, оның өкілеттіктерін және қойылған мөрдін растау үшін осы апостиль мөртамбасы қойылады. Қазақстан Республикасының сыртқы істер министрлігінің ақпаратына сәйкес, қазіргі уақытта ГАГА конвенциясына қатысушы мемлекеттің қатарынан әлемнің 113 мемлекеті кіреді. Сондықтан біздің ел кіргендіктен міндетті түрде бұл құжат болу керек, иә? Ал 2021 жылға дейін бұл құжат болған жоқ. Қалай жүзеге асырдық? Жоқ, ол шетелге шығатын болсақ, 2021 жылда да болды. Мына e-апостиль ақпараттық жүйесі 2021 жылдан енгізілді. А оның алдында бәрі
қағаз жүзінде халыққа қызмет көрсету орталығы арқылы сол мемлекет қызметті алған болатын. Енді мынандай сауалға жауап берсеңіз. Қазақстанның ішінде жүріп, бұл құжатты қажет етпейміз біз. Ешқандай қажет, шет мемлекетке шыққанда ғана. Жалпы апостиль қоюға жататын ресми құжаттарды атап өтіңізші, қандай құжаттар? Апостиль қоюға жататын ресми құжаттарға тоқталатын болсақ, ол мемлекеттік органдардан және Қазақстан Республикасының лауазымды адамдарынан, сот, прокуратура органдарының, әкімдіктерден және тағы басқа сондай басқаларынан шығатын құжаттар. Одан басқа ресми құжаттар, мысалы визалар, және нотариаттық расталған құжаттар, сонымен қатар нотариаттық расталған көшірмелерді ұсына алады. Осы Қазақстан Республикасының аумағында құжаттарды апостильді қою үшін өзге егеменді мемлекеттердің органдарынан және лауазымды адамдарынан шыққан және нотариустардан шыққан құжаттар қабылданбайды. Тек осы біздің мемлекеттің құжаттары. Түсінікті. Енді коммерциялық емес заңды тұлғаларға қандай мекемелер жатады, осыған тоқталатын болсақ, және олар қалай тіркеледі? Коммерциялық емес ұйымдар. Кімде жатады бұған? Коммерциялық емес ұйымдар туралы заңына сәйкес, кіріс түсіруді негізгі мақсаты болып табылмайтын, және алынған таза кірісті құрылтайшылардың арасында бөлмейтін заңды тұлға, ол коммерциялық емес заңды тұлғалар болып табылады. Оларға мемлекеттік мекемелер, қоғамдық бірлестіктер, қорлар, діни бірлестіктер және тағы басқа сондай заңды тұлғалар жатады. Коммерциялық емес ұйымдар, олар әлеуметтік, ғылыми, мәдени, білім беру, қайырымдылық, азаматтардың және ұйымдардың құқықтарын, заңды мүдделерін қорғау, қоршаған ортаны қорғау, азаматтардың денсаулығын сақтау және тағы басқа сондай бағытталған басқа да мақсаттарға құрылуы мүмкін. Бұлардың барлығы салық төлейді, бұларда ақша табады ғой, сіз айтып отырған коммерциялық емес ұйымдар. Олардың арасында да бар. Коммерциялық емес ұйымдардың арасында да бар, сіз айтып отырған, бірлестіктердің арасында да бар қоғамдық. Коммерциялық емес заңды тұлғалар тіркеу бойынша әділет департаментімен 6 мемлекеттік қызмет жүзеге асырылады. Ол жоғарыда айтылғандай, оларды тіркеу, қайта тіркеу, құжаттарға енгізілген өзгерістерді тіркеу, таратуды тіркеу, сонда тағы басқа. 21-ші жылдың есебіне сәйкес коммерциялық емес заңды тұлғалар тіркеу бойынша барлығы 35 мемлекеттік қызмет көрсетілген. Ал ағымдағы жылдың 5 ай бойынша 236 арыз түсіп, және соларға мемлекеттік қызмет көрсетілді. Осы коммерциялық емес заңды тұлғалар тіркеу бойынша қандай да бір енгізілген бүгінгі таңда өзгерістер бар ма? Осы сала бойынша соңғы жаңалықтар ретінде келесін айта кетуге болады, және бүгінгі күні осы адамдарға керек сұрақ, бұл 2020 жылдың 7 қаңтарында пәтер иелері кооперативтері, яғни КСК-лардың 2022 жылдың 1 шілдесінен бастап күшін жоятын тұрғын үй коммуналдық шаруашылық мәселелері бойынша заңдарға, заңнамалық актілерге өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заң күшіне енді. Яғни осы заң ағымдағы жылдың 1 шілдесінен бастап қолданысқа енгізеді, және соған дейін тіркелген және қызмет атқаратын меншіктің иелері кооперативтері, яғни КСК-лар, тұтыну кооперативтері өз қызметтерін өз бетінше немесе мәжбүрлі түрде тоқтатылады. Олардың орнын жай серіктестіктер мен мүліктің меншік иелері бірлестіктері басады. Мүліктің меншік иелері бірлестігі бұл бір үйдің пәтерлері мен тұрғын емес үй жайларын иелерін құрған заңды тұлғасы, коммерциялық емес заңды тұлға болып саналады. Бұл бірлестіктер әділет органдарында тіркеліп, және оның жарғысы болуы тиіс. Ал жай серіктестікке келетін болсақ, ол барлық меншік иелерінің азаматтық құқықтық шарт негізінде үйді бірлесіп басқаруы және күтіп ұстауы.
Патерлердің тұрғын емес үй жайлардың меншік иелері өз құрамынан басшылық етуге, басшылық жасау үшін сенім білдірген адамды айқындай алады. Және ол адам барлық меншік иесі берген қарапайым сенім хат негізінде әрекет етеді. Тұрғын үй қатынастар туралы заңына сәйкес жай серіктестік ол заңды тұлға болып табылмайды. Ол жай серіктестіктер жергілікті атқарушы органында учет ретінде тіркеледі. Бұрын пәтер иелері кооперативтері заңды тұлға ретінде тіркелді ме сіздерде? Арнайы жарғылар болды, иә? Иә, коммерциялық емес заңды тұлғалар ретінде тіркеліп тұр қазіргі уақытта. Қазіргі уақытта тіркеліп тұр, бірақ 1 шілдеден кейін күшін жойғаннан кейін олар атауын өзгерте алады. Сол жарғы қалуына олар атауын өзгерте алмайды, олар өз қызметін тоқтату қажет. Және жаңағы айтылған екі нысанды таңдау тиіс. Жай серіктестік немесе мүліктің меншік иелері бірлестігі. Өйткені олар енді барлығы емес, кейбірі қарқынды жұмыс жасап жатыр, тіпті сол үйдің тұрғындары да әрі қарай жұмысын жалғастыруын көздеуі мүмкін. Ол жағдайда сіз айтып отырған екі жолдың бірін таңдауы қажет дейсіз. Сосын айта кететін, меншіктің мүлік иелерін бірлестігін тіркеу үшін мемлекеттік корпорация арқылы келесі құжаттарды қоса бере отырып өтінішті беру қажет. Ол бір айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде түбіртек төлемі туралы, тіркеу төлемі туралы түбіртек, меншік иелері бірлестікті құру және төрағаны сайлау туралы шешім қабылдаған жиналыстың хаттамасы, жиналыстың хаттамасы мен сауалнама парақтары және заңды тұлғаны жарғысы болу қажет. Түсінікті, біздің көрермендерімізге айтарымыз, хабарымыз тікелей эфирде, егер студия қонағына арналған сауалдарыңыз болса, 22 11 55 байланыс нөміріне қоңырау шалуларыңызға толық мүмкіндіктеріңіз бар. Біздің студиямыздың қонағы Ақтөбе облысы әділет департаменті басшысының орынбасары Раскалиев Болат Жарасұлы екендіктерін естеріңізге саламын. Хабарласыңыздар 22 11 55. Болат Жарасұлы, жоғарыда айтқанымыздай, 1 шілдеден бастап тұрғын үй кооперативтері өз жұмысын тоқтатады. Бұған дейін бұл кооперативтерге сол үйдің иелерінен қаржы түсіп келді, белгілі бір мөлшерде. Тоқтатқан тұсты әрі қарай оны тарату, басқа да құжаттар, осы қаржы мәселесін кім айналысады? Сіздің департамент емес пе? Жоқ, олардың ішкі жұмыстары. Олар қызметін тоқтатқан жағдайда, иә, сол барлық құжаттарды, оның ішіне қаржы құжаттарды сол үйдің иелерін ішінен, орысша айтқанда совет дома бар, соларға тапсырады бүткіл құжаттарды. Заңды түрде ешкімге тапсырудың қажеті жоқ? Жоқ. Ол өз іштегі құжаттар. Түсінікті, енді жеке сот орындаушы деп жатамыз. Адвокаттық, нотариаттық қызметпен айналысуға аттестациялау жұмысында осы әділет департаменті жүргізеді. Енді осыған тоқталып өтсеңіз, неше кезеңнен жүргізіледі, қалай жүргізіледі деген сауалдар туындайды. Жеке сот орындаушы нотариат және адвокаттық қызметпен қызметіне үміткер адамдарды аттестаттаудан өткізу мақсатында әр аумақтық әділет органдарында, департаменттерінде арнайы комиссиялар құрылған. Аттестаттау екі кезеңнен тұрады. Және оның біріншісі Қазақстан Республикасының заңнамасын білуге компьютерлік тест тапсыру. Тест 100 сұрақтан тұрады. Және 70 және одан жоғары алған үміткер екінші кезеңге өтті деп саналады. Екінші кезең ол емтихан билеттері бойынша ауызша тапсырма орындау. Бұл мемлекеттік көрсететін қызметтер тегін нысанда көрсетіледі. Бірінші кезеңге арнайы, мысалғы, адвокаттар коллегиясы ма, бір ұйым сіздерге анықтама арқылы жібереме, әлде жеке адам өзі адвокат боламын, немесе нотариус боламын деп келеме? Жеке адам өзі, мысалы, нотариат саласын таңдаса, ол белгілі... Жолдаманы ешқандай қажеті жоқ. Бірден келуге, құжат жинап келуге мүмкіндігі бар. Ол үшін 5 жыл жұмыс стажы бар нотариустан 1 жыл тағылымдамадан өтеді. Сол тағымдамадан сәтті өткен жеке тұлға бізге аттестаттауға құжатын тапсыра алады.
аттестаттауға құжатын тапсырды, аттестациядан өтті, сіздер лицензия бердіңіздер, лицензияның мерзімі бар ма, әлде шексіз бе? Жоқ, лицензияның мерзімі шексіз. Бірақ ол заңда көзделген жағдайда оның лицензиясын тоқтату немесе айыру мүмкін. Егер заңды бір талаптарын бұзған жағдайда, жеке және заң тұлғалардың бір құқықтарын бұзған жағдайда, және ол расталған жағдайда. Мерзімі шектелген жағдайлар туралы айтып қалдыңыз. Мерзімі шектелді, 6 айға басқа уақыт, одан кейін қайтадан аттестациялардан өту қажет пе, әлде қажет? Тоқтата тұру 6 ай мерзімге тоқтатылады, бірақ оның аттестациядан өтудің қажеті жоқ. Ешқандай бір ғана сот орындаушы, нотариус немесе адвокат бір рет қана аттестациялаудан өтеді, яғни оның мерзімі шексіз деп айталамыз бүгінгі таңда. Енді аттестациядан өткізген комиссия мүшелерінің саны қанша адам және кімдерден құралады? Түсінікті, әділет департаментінің мүшелері болатындығы, бірақ адвокатты аттестациялау үшін міндетті түрде оның құрамында адвокат болу қажет сияқты, солай ма? Иә, дұрыс айтасыз. Комиссия 7 мүшеден тұрады, әділет департаментінің 2 өкілінен, құқықтанушы ғалымнан және мәслихат депутатынан. Осы 4 субъект барлық 3 комиссиясында да болады. Және қалған 3 адам, мысалы, нотариаттық аттестацияны алатын болсақ, бұл облыстық нотариаттық палатымен айқындалған 3 нотариустен тұрады. Сәйкесінше адвокаттық комиссияны алатын болсақ, ол облыстық адвокаттар алқасымен айқындалған 3 адвокаттан тұрады. Және сот орындаушы дәл солай. Әділет департаменті мемлекеттік қызмет көрсетуден басқа қандай функцияларды атқарады? Ал негізгі функцияларға тоқталатын болсақ, ол адвокаттардың, жеке сот орындаушылардың, нотариустардың, заң консультанттардың, жеке және заңды тұлғаларға көрсетілген заң көмегінің сапасын бақылау. Және жеке сот орындаушылардың, нотариустың, адвокаттардың заң талаптарын бұзған жағдайда, және ол тиісті тексеріс кезінде дәлелдеген жағдайда, олардың лицензиясын тоқтата тұру, айыру және қолданылуын тоқтату туралы министрлікке ұсыныс енгіземіз. Егер ұсыныс өз қолдауын тапса, онда әрі қарай сот арқылы талап арызбен жүгінеміз. Ол сот арқылы жасалады. Одан басқа, мемлекет кепілдік берген заң көмегін көрсететін субъектілердің қызметін үйлестіруді, сондай ақ көрсетілетін заң көмегін сапасына бақылау жүзеге асырылады. Одан басқа, зияткерлік меншік құқығын қорғау болды бар. Сонымен қатар, әділет органдары жылжымайтын мүлікке құқықтарды тіркеу, коммерциялық заңды тұлғаларды тіркеу және азаматтық хал актілерін тіркеу саласында мемлекеттік саясатты жүзеге асырады. Және тағы бір функцияларының бірі ол құқықтық түсіндіру және халыққа заңгерлік көмек көрсету. Құқықтық түсіндіру, осыны түсіндіріп өтсеңіз, бұл қандай түсіндірме жұмыстары? Бұл жалпы, міне, бүгінгі таңда, мысалы, қазір мен телевидение, радио арқылы ақпарат тарату. Қандай да бір заңға енгізілген өзгерістер туралы. Сонда енді мемлекеттік кепілдік берген заң көмегі бойынша айтып өтсеңіз, оны кімдер алады? Жалпы тегін заң көмегі кімге беріледі? Мысалы, адвокаттар береді ғой. Оған қаржы қалай төленеді? Кім төлейді деген сауал туындайды. Тегін заң көмегі ұғымы ол адвокаттық қызмет және заң көмегі туралы заңда айқындалған. Яғни заң көмегі көрсету ақылы және тегін нысанды қарастырылған. Ақылы көрсететін заң көмегіне тоқталатын болсақ, ол адвокаттармен келісім негізінде жеке және заң тұлғалардың ақылы түрде көрсетілетін заң көмегі. Яғни өтеулі заң көмегі. Және мемлекет кепілдік берген заң көмегі, бұл яғни тегін заң көмек. Бұл адвокаттардың жүзеге асыратын қызметі үшін мемлекет бюджет қаражатынан төлеу қарастырылған. Бұны біздің әділет органдары жүзеге асырылады. Кімдерге беріледі тегін ондай көмек? Тегін заң көмегін алуға құқығы бар тұлғаларға тоқталатын болсақ, ол азаматтық істер бойынша
асыраушысын қайтыс болуынан келтірілген зиянды өтеу, өтеу туралы даулар бойынша талап қоюшылар, жұмысына байланысты денсаулығының зақымдалуынан келтірілген зиянды өтеу туралы талап қоюшыларға, Ұлы Отан соғысын қатысушылары, бірінші, екінші топтағы мүгедектер және жасына байланысты зейнеткерлер, және заңға сәйкес ақталған адамдарға олардың зиян өтеу туралы даулар бойынша талап қоюшыларға көрсетіледі. Ал қылмыстық істер бойынша алатын болсақ, ол қорғалуға құқылы куә, күдікті, айыпталушы, сотталушы және сотталған адамдарға көрсетіледі. Және әкімшілік істер бойынша өзіне қатысты әкімшілік іс жүргізіліп жатқан тұлғаларға, яғни мемлекет кепілдік берген заң көмегі көрсетіледі. Олай болса, әңгімеңізге рахмет. Құрметті көрермендер, осымен біздің бүгінгі елге қызмет хабарының кезекті саны аяқталды. Бүгін біздің студиямызда қонақта болған Ақтөбе облысы әділет департаменті басшысының орынбасары Раскалиев Болат Жарасұлы болған еді. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Эфирде жүздескенше сау саламатта болыңыздар.